Ассалаумағалейкум, өнер сүйер қауым. Кеш жарық ханымдар мен мырзалар, әдеттегідей жексенбінің кешінде хабар арнасында биылғы ең ауқымды жоба «Жұлдызды жекпе-жек». Жобаның жүргізушілері Ешан Нұрсұлтан және Құрман Нұрсұлтан. Рахмет, Нұрсұлтан. Бағдарламаны бастайық, Нұрсұлтан. Иә, бұл жарыс алаңы тыңдарманның, көрерменнің жүрегінен орын алған мықтылар сахнаға сайысқа шығады. Басы бұл жерде барлығы 100% табиғи дауыста. Нұрсұлтан, сен айтып отырсың ғой, 100% табиғи дауыста деп. Бұл шарт, бұл талап біздің әншілерді еш қорқытпайды, алаңдатпайды. Өйткені жұлдызды жекпе-жек алаңында тек кіл мықтылар шайқасады. Сайыстың ережесімен таныс болыңыздар. Бірінші кезеңде әнші өз репертуарындағы әнді орындайды. Екінші кезеңде қарсыластың репертуарындағы әнді орындап беру керек. Үшінші кезеңде орындаушы халықтың жүрегінен орын алған әнді көрермен қазылар алқасының назарына ұсынады. Тамаша, ал жұлдызды жекпе-жекке өз әділ шешімін айтатын кімдер деп ойлайсың, Нұрсұлтан? Ол әрине төрде отырған қазылар алқасы. Және одан бөлек айта кету керек, егерде екі жақ, мына алты әділқазы мүшесі үш-үштен дауыс беретін болса әншілерге, модератор Мейрамбек Беспаев өз дауысын әншілердің біріне беретін болады. Яғни тең түскен жағдайда, қазылар ұпайы. Жақсы, олай болса бүгінгі қатысушы аруларымызды деп бірден айтып қояйық. Арулар ғой, шынымен де сақтансын. Сондықтан сіздердің тараптарыңыздан қолдау көп болу керек. Қобалжып отыр. Қыздардың сайысы деген сол, ер жігіттердің сайысы емес негізі, білесіздер. Кішігірім атмосферада ауыр болатын сияқты. Олай болса қарсы алыңыздар, бүгін оң қанаттан шығатын X-формат тобының орындаушысы Гүлсім Мырзабекова. Қошеметтеріңізбен, қадекең, қолдау көрсетіп қойыңыздар. Гүлсім Қолпырып сахнаға шығып келе жатыр, керемет. Шашы қандай, өзі қандай, сырғасы қандай. Рахмет, мен экс деп айтқаным дұрыс қой? Дұрыс, иә. Қайырлы кеш. Иә, 90 айынан бастап менің айтқаным дұрыс. Рахмет. Олай болса, бүгін Гүлсіммен өнер жарыстыратын, ол сол қанаттан шығатын экс кешулік әнші Бидаш. Қарсы алыңыздар. Гүлсім, Бидаш, қош келдіңдер. Қош көрдік. Олай болса, қазылар алқасымен таныс болыңыздар. Қадірменді біздің көрермендер, жұлдызды жекпе-жектің модераторы Мейрамбек Беспаев. Модератордың оң қанатында қазылар алқасы отыр. Тұрақты қазылар алқасының құрамындағы біздің жұлдызымыз, бағдарламаның да жұлдызы, әнші Арман Дүйсенов. Дәл сондай таныстыру. Әнші Тоқтар Серіков. Жұлдызды жекпе-жек жобасы екінші маусымының жеңімпазы. Әнші Ерке Есмахан. Және әнші сұлу, көрікті, тележүргізушілік қасиеті де бар Гүлнұр Оразымбетова. Әнші, музыкалық продюсер, көп мақтауды қажет ете бермейді Нұргүл Нұғманова. Және өзіміздің сүйікті әнші әпкеміз Жеңіс Ысқақова. Қош келдіңіз. Енді қолдаушылармен таныс болыңыздар. Қолдаушылар, сонымен Гүлсім Мырзабекованы қолдап келіп отырған құраммен таныс болыңыздар. Журналист. Журналист Қуанхан Кенжеғол. Мінекей, дәл осында жағдайларда болады. Жеке кәсіпкер Айгерім Қайнарбек. Және жұлдыз жекпе-жектің қатысушысы Бауыржан Ретбаев. Ендігі кезек Бидаштың қолдаушыларында әнші Әсет Арыстанбек. Экс алаулық деп қосып, барлығы экс қосыңыздар. Әнші Фариза Ескермесова. Әнші Сиви Махмуди. Сонымен, қыздар, қош келдіңіздер. Көңілке керемет қой бәрліғі.
Енді қыздар жымиып тұруды, күліп, мәз болып тұрғанды өлтіреді, бірақ ішкі жан дүниесі қазір қобалжып тұр. Мен сезіп тұрмын жүректердің үліп-үлін дүк-дүк-дүк. Иә, әрине, сезіп тұрмын. Көңіл күй қалай деп те сұрамай қойды сіздер. Жақсы, керемет деп жауап бересіздер. Сонымен кім бастайды? Қыздың жолы жіңішке деген жүрмейді бұл жерде. Бұл жерде де жүрмейді. Жалпы бірінші сұрақ, қалай қабыл алдыңыздар? Гүлсім, бидашпен шығасың деген кезде ойыңа не келді бірден? Күшті деп қабылдадым. Мен әрине қуандым. Бидаш, сен қуандың ба? Әлде қуанған жоқсың ба? Әрине қуандым. Қалай қуанады, жекпе-жекке шығайын деп отыр бір-бірімен. Иә. Ал кім бірінші бастайды? Жолыңыз үлкен. Жақсы, бір-біріне сілдеп тұр ғой. Ендеше шешімді... Сен баста дедің ғой? Жоқ, өзің баста деп кәдімгі. Бидаш бастасын, иә. Бидаш бастай ма? Шешімге келдік па? Бастаған келіп тұр ма негіз, айтшы? Бастаймын, иә. Жол беріп тұр сондықтан. Жақсы. Рахмет, көзім шығарып саламыз қошеметіңізбен. Құрметті ханымдар мен мырзалар, жұлдызды жекпе-жек бүгін Гүлсім не Бидаш екінші айналымға жолдама алады. Олай болса, бағдарламамызды бастайтын Бидаш жалғызым әнімен. Қабылдаңыздар. Бұл жоба өте жақсы ойлап табылған, өйткені жаңағыдай әншілер, өзіне сенімді әншілер осында осы жобаға келіп, өзінің дәрежесін көрсетеді деген сияқты. Мен бұрын соңды ойлайтын, осында бір байқау болса екен деген сияқты. Сондықтан осындай жобаның барына қуаныштымын, және өте қызықты жоба. Маған осы жобаға қатысуыма ұйымдастырушылар ұсыныс жасады, звондап, қалай қарайсыз деп қатысуға деп, мен бірден келісім бердім. Енді көреміз бұйыртқаны. Мен топтан кеткеннен кейін жаңа бейнебаянмен шыққан болатын. Қазір бірінші әнінде осы өзімнің авторлық әнімді айтамын. Бұл әнді таңдаған себебім біріншіден әрине өзім әнім ғой, енді жаттыққан деген сияқты. Оның үстіне дауысы да көрсететін ән, сондықтан осы әнімді таңдадым. Сүйе бермес әркімді
бұл қалпыңды. Бір сәт маған күлмесең, бір күн бірге жүрмесең. Жара жараланамын, қала қалағын бағым біліп жүрсен білмесең. Менің жалғыз сезік салғаным, қажеті жоқ. Бидаш, құтты болсын, бірінші айналымды аман есен өткізді. Ал қазір алқасы кезек өздеріңізде. Енді Арман мырза микрофонды қолына алды. Бидашпен талай жұмыс істедіңіз. Әлбетте. Иә. Қайырлы кеш, қадірлі ағайын. Бірінші шыққан оңай емес, сондықтан менің қарындасым қатты қобалжып тұрды, оны барлығымыз сездік. Бірақ енді кәсіби деңгейі, кәсіби шеберлігі бәрібір. Бұл ешқайда кетпейді, бұл бәрібір қалады. Сондықтан өте жоғары деңгейде орындап шықты әнін. Келесі айналымдарда өзін өзі жинап алады ау деген үміттеміз. Түсінікті болды, әрі қарай жалғастырамыз. Нұргүл ханым, айтыңыз. Иә, мен де келісем Арман ағамен. Естіліп тұр, қатты қобалжып тұрған. Аш расстроилась ты в конце сама. Это даже не то, что слышно было, это даже было видно. Я знаю, что ты способна на большее. Ты сама знаешь, где-то там, где ты чуть-чуть смазала, да? Но я думаю, что все еще впереди, потому что у тебя отличный, огромный диапазон. У тебя есть такая тонкая душа. Чуть-чуть не хватило. Чуть-чуть не хватило только потому, что тебе мешало, ну, волнение твое, да? А так ты прекрасна, ты очень красива. Мен Нұргүлменен Арманның сөзіне қосыламын. Мен Балжанды сонау конкурстан білемін. Конкурста сен бұлай айтпап едің. Конкурста сен жанып, күнде өп, жарқырап шығып едің. Осы бәрін қаратындай болды. Бүгінгі күні бұрынғы Балжан жоқ. Тамақ ішпегенсің ба? Әлде фигураны фигура деп фигура қойып, тамақ ішуден қойғансыңдар ма? Напор жоқ бұрынғы. Сосын бұл конкурс емес, это шоу. Қорқпай-ақ қойды бұл ана. Жүлдем кетіп қалатын болды, орын аламай қалатын болдым. Еліме не бетіммен қайтамын деген әңгіме жоқ бұл жерде. Бұл жер шоу. Сондықтан артистизмді қосыңдар, бүкіл шеберліктеріңді қосыңдар. Әрине бастау қиын. Несі қиын? Бұл жерде бөтен адам жоқ. Бәрі қолдап отырған сенің достарың, мен апаң, мына апаларың отыр, ана ағаң отыр. Кімнің алдында қорқып тұрсыңдар? Мына қыздардың бәрі сендерді жақсы көреді, сендерді қолдап келіп отыр. Ештеңеден де қорықпа. Модератордан қорықтым. Екінші шыққан кезде жолынып шық. Жолынып шық. Үйдегі рұқсат берсе деп қойсай. Содан кейін деп ойлаймын мен өзі негізі. Біраз жаңалықтар орын алды ғой енді соңғы кездері. Ол әсер етіп жатқан жоқ па негізі? А, жақсы. Тоқтар аға. Жалпы қорқу шарт негізінде. Бұл міндетті түрде кім болсын? Батыр да жауға шабар да қорқады. Жалпы мынандай қорыққанда ғана осы жеңістің қадір қасиетін түсінетін шығарсыңдар. Сондықтан құлыным, бірінші мен де сол әріптестерім байқаған кемшілікті мен де байқадым. Бірақ мына қыздың үнінде бір кереметтілік бар. Қандай әдемі бір біз краска дейміз ғой, бояу. Қандай әдемі бояу бар. Сен әнді айтқаны бір еркелетіп айттың. Сондай бір сәбиін алақанына салып бағып отырған ананы елестеттім. Сондай бір еркелетіп, сүйкімді айттың. Сондықтан қызым, сен мен өзім ойлаймын, болашағыңда сені жалғыз біздің елдің ғана үлкен сахнасынан емес, үлкен әлемдік деңгейдегі сахналардан көре алатын шығармыз деп отырмын. Сондықтан жолың болсын, әдемі орындадың. Қорқпа, алдыда тағы екі кезең бар. Сол кезеңдердің бірінен сүрінбей өтуіңді тілеймін сені. Рахмет, қошеметтерімізден бидашты шығарып салайық.
Браво, рахмет. Қошемет, қошемет, қошеметеріміз аямаймыз. Ал сонымен Нұрсұлтан жалғастырамыз. Жалғастырамыз. Алдарыңызда енді бірінші кезеңде өзінің сәтін күтіп отқан бізде Гүлсім Мырзабекова бар. Гүлсімнің орындауындағы ән «Сыңар аққу болмайды». Қабыл алыңыздар. Тыңдаймыз, достар. Балапан кезе, даламды кезген, бабамның жұмақ мекені. Тауың мен тасың, жастан сабасың. Жалпы жоба жайлы мен баяғдан естуім бар, және көргенмін де, екені қызық. Жерде кәсіби халықтың алдында жүрген біздің өнердегі аға апаларымыз бар, өзіміз шамаласа да жаңағы әріптестеріміз бар. Солардың өнерін көріп, мен өзім үшін керек сыртынан көріп тамашаладым. Сосын бір жақсы досым бар. Мен творчествомды жақсы көріп тыңдайтын өзімнің бауырым бар. Сол айтқан болатын, жекпе-жек болайын деп жатыр екен, неге қатысып көрмейсіз деп. Содан звондап, солай шақыру алып, қатысқан жайым бар. Негізі мен Балжанды баяғыдан танимын, өте жақсы қыз, өте жақсы әнші, қарапайым, жақсы адам. Балжан болады дегенде сондай қатты таңғалған жоқпын. Керісінше қуандым, себебі Балжанды мен баяғыдан білем, табиғатын білем Балжанның. Сондықтан бүгін енді сайыс деп шын керек мен өз басым қарамайым, себебі екеміздің халыққа деген бір кішірек шағын концертіміз болса екен деп ойлаймын. Ойлаған бірінші әнім ол Қайрат Байекеновтың әні, «Сыңар аққу болмайды» деп аталады. Сол әнді таңдадым өзімнің. Неліктен болғанда бұл ән жалпы халықтың көңілінен шығып ұнататын әні, тек қана халық емес, өзімнің де сүйіп айтатын әндерімнің бірі. Аранжировка жағынан да өте жақсы жасалған әні де ұнайды. Сондықтан неге осыны айтпасқа деп мен ой келді. Жетелейсің арманға, шертем менде әмпе.
Аку болмайды деп шырқады. Мен бірден айтып қойын, бұл ақпаратты, енді журналист болғаннан кейін бізді көріп отқан көрермен басына экс-формат деп таныстырғаннан кейін, ешқандай айқай-шусыз Қайрат Байекенов ағасының ақ батасын алып, топтан шығып жеке дара өзі ән шырқау жолын бастады. Қошемет деп қояйық. Ал кезек енді қазылар алқасында барлығында лайк дегенді көріп тұрмын ау. Қыздардың ешқайсысы осал емес. Керемет айттың, сурет салғандай қылдың қазақша айтқанда. Сурет бір әппақ қағазға керемет адамның көзіне түсетін бояумен сурет салғандай болдың. Мен бір кино көргенде көзін жұмып отырып тыңдадым. Сондықтан айналып кетейін, әнші болсаң сендей болсын. Әдем айттың. Көңіл сырын шерте білді ғой деп. Сондай керемет орындады. Мен айтарым жаңағы алдындағы қыз баланың да бір жетіспей тұрған жерін толықтырған жері, бұл өз үйінде жүргенде еркелеп айтты. Қорқу да жоқ, шықандай не жоқ осы шаттанып, мынау менікі ғой, бәрі менікі деген сияқты еркелеп тұрып айтты. Сондықтан өз өнерін өзінің үйінде құрметтейтін осындай қызға біз тек алғыстан басқа ештеңе айтпаймыз. Жолың болсын қарындас. Рахмет, жақсы. Бір юрмада ма, Сопотта ма бір үлкен халықаралық музыка байқауында отырғандай сезіндім өзімді. Сондай бір үлкен масштаб көрсеттің, объем көрсетті. Одан кейін менің айтайын дегенім, мен көптен бері мынадай бір жақсы әдемі поп, джаз-рок ән естіген жоқпын. Негізінде талғамың өте биік екен. Содан кейін техниканың қандай ғажап. Мен сенен үлкен үміт күтемін, Гүлсім. Тек қана алға. Жарайсың. Рахмет. Жеңіс ханым. Арман, юрмалы емес мен, Грэммиді ұтқандай болды. Гүлсім, бұрыннан сені білемін, тәнтімін, ризамын, өте қуаныштымын. Еншіңді алып бөлек шыққаның құтты болсын. Рахмет. Сені баяғыдан осылай жеке естігім келіп еді, бүгін рахаттанып отырып естідім. Расында да Уитни Хьюстонды білмейтін әлемде ешкім жоқ деп ойлаймын. Мен бір Уитни Хьюстонның сестренкісін көргенде болған жерде. Жаңа шыққан бетінде тұрсың, мына пісмила деп мына музыка басталған кезде енді әлемнің айтып отырмын ғой, енді Грэммиде отырғандай болдым мен. Грэмми дис па, thank you very much. Ladies and gentlemen, please next Ерке Есмахан. Былай осы жеке бірінші рет тыңдап тұр екенмін. Ризамын, өте-өте жаңа айтып жатыр ғой, Арман аға да, Жеңіс апай да. Шынымен де дәл сондай сезім болды. Енді осы жеке шығармашылығыңды жұлдызды жекпе-жекте бастап жатыр екенсің, саған сәттілік тілеймін. Жақсы. Гүлнұр ханым, қай жерде отырғандай болдыңыз? Негізі, бәрі тамаша, бәрі керемет, баршаңызға қайырлы кеш. Енді мен Гүлсімді осыдан біршама жылдар бұрын екеуміз гастрольдік сапарда бірге жүрдік. Сол кезде формат тобымен бірге Гүлсім, бәріміз бірге бір 10 шақты күн, 2 аптадай гастрольдік сапарда жүрген кезде адам негізі жолда кімнің кім екенін жолда білесің. Бұл тек нағыз мықты әншілігімен қатар адами қасиеті, үлкенді үлкен, кішіні кіші деп сыйлауы, және де маған ең ұнайтын бір тұсы, Гүлсімнің көп кітап оқиды екен. Сол көп кітап оқығандығы, барлық ішкі жан дүниесінің байлығын әнде де жеткізе білетін нағыз мықты үлкен жүрек иесі деп айтуға болады. Сондықтан да мына жеке шыққаның құтты болсын. Саған сол кезде айтқанбыз, есіңде ме? Болашақта сен жеке әнші ретінде көргім келеді деп өзімнің тілегімді айтқан болатынмын. Бүгінгі
тұсауын кескен әдемі сәтін құтты болсын тек алға. Жақсы, рахмет. Күлсім қазылар алқасының бәрінен оң бағасын алды. Енді қорытындылау үшін бағдарламамыздың модераторы Мейрамбек Мырзаға сөз кезегін берсек. Қайырлы кеш, ардақты ағайындар. Бүгін бір шынды рахаттанатын ән. Талғамы мықты, дауыстары мықты, керемет екі аруымыздың әдемі кешіне қош келдік. Сіздерге көп рахмет. Мен өзім екі қыздың да дауысын тыңдадық, тыңдап та жүрген адамын бір әдемілік әлеміне алып тастағандай екеуі. Сондықтан бірінші кезеңде екеуіне де рахмет. Алла разы болсын, жолдарың ашық болсын. Рахмет, қошеметтеріңізді Гүлсімді шығарып салайық. Екінші айналымға дайындалай бер. Құрметті көрермендер, жұлдызды жекпе-жектің бірінші айналымы өз мәресіне жетті. Алда екінші айналым, әншілеріміз дайындалам дегенше ортаға жұлдызды жекпе-жектің арнайы қонағын шақырып, тамаша әнін бір тыңдап өтсек. Қабыл алыңыздар.
Хабар арнасындағы жұлдызды жекпе-жек бағдарламасын біз әрі қарай жалғастырамыз. Тізгін бізде Нұрсұлтан мен Нұрсұлтан. Солай ғой, Нұрсұлтан? Иә, солай, Нұрсұлтан. Жақсы. Ал екінші айналымда әншілер, өнерпаздар бір-бірінің репертуарындағы әндерді шырғайтын болады. Ендеше әдеттегідей бағдарламаны кім бастады, екінші айналымды да сол ашып береді. Ол Бидаш, Бидаш Гүлсіннің репертуарындағы жан сыры әнін орындайды. Қабыл алыңыздар. Қайрат Байкен ағамыздың әні «Жан сыры». Сол әнді таңдадым. Гүлсім енді бұрын формат тобында болғандықтан, ол әнді өзі де айтқан деген сияқты. Сондықтан маған Гүлсім осы әндерді айтсаң болады, осы әндер бар деген әндер жіберді тізімін. Соның ішінде «Жан сыры» әнін таңдап алдым. «Жан сыры» әнін бағытын мүлдем басқа стильге ауыстырдық. Енді өнердегі ағам Жеңіс сол маған көмектесуде. Сол кісі стилін ауыстырып, сондай бағыт беріп, сол жаңа көмектесті. Мүлдем басқаша стиль жасадық. Жұлдыз жекпе-жекте бәрі тосын стиль жасап жатқан сияқты ғой. Сондықтан таңғалатындай не болатынын білмеймін, бірақ енді кішкене өзгеше бірдеме жасауға тырыстық. Bye!
Ал, Бидаш, өзен орындап болды. Құрметті қолдаушылар, сөз кезек өздеріңізге келіп жетті. Жаңа қазылар алға сайтты. Жұлынып тұрып айтындаршы деп. Кегінен көсіле алды ма, Бидаш? Бірінші біз Гүлсімнің қолдаушыларынан бастаймыз. Қуанхан, Айгерім, Бауыржан. Енді қанша дегенмен Бидаш Гүлсімнің репертуарындағы әнді айтты. Сіздер Гүлсімнің қалай орындайтынын білесіздер бұл әнді. Қалай шықтан? Надай сөз барда. Қандай? Тау өзінің тау екенін ешқашан да дәлелдемейді дейді. Тау онсыз да көрініп тұрады. Сондықтан бұл екі әнші шынымен де бүгінгі жалпы осы сезондағы жекпе-жектің екі биік шыңы деп есептеймін. Сондықтан екі әнші де мықты. Мүмкін на екінші әнде кішкене Балжан басқаша подавать етті, жеткізді әнді. Жалпы жаман емес менің ойымша. Ал екеуінің де техникасы мықты, мықты әншілер. Жалпы жаман емес деп қойса көздірікпен. Жақсы, Бауыржан. Ал, Бауыржан. Ассалам алейкум, барлықтарыңыз. Сіз енді кең бетіктерді жақсы біліп байқап отырасыз ғой, айтыңызшы. Өте тамаша, Бидаш, кездескеніме қуаныштымын өзіңмен де. Гүлсімде екеуіңде енді әлемдік деңгейде сырғайтын әншілерсіздер ғой енді. Маған қатты ұнап жатыр концерттеріңіз. Бірақ енді мына екінші әнде сөздің шыны керек, енді менің просто ойым да, өзімдік ойым кішкене анау басқаша болып кетті. Негізі әннің өзін тыңдағам, өте тамаша ән. Орындауыңа әңгіме айтпаймын мен, просто тек аранжировканы айтып жатырмын мен. Бірақ енді маған шынымды айтайын, екеуіңде ұнап жатырсыздар. Бидаш, мен бірақ келесі айналымда енді үшінші турда да мен оқып жүрген кездегі Бидашты көргім келіп отыр. Оқып жүрген кездегі Бидашты. Жақсы, Айгерім. Сіз алып қосасыз ба? Жеке кәсіпкердің пікірі қандай екен? Бизнес-вумен не дейді екен? Жеке кәсіпкер. Армысыздар. Жалпы мен өзім музыкант емеспін, бірақ бұл әннің Қайрат Байкенов ағамыздың әні ғой. Былай қарасаң енді әркімнің өзінің талғамы бөлек, бірақ мен түп нұсқасын жақсы тыңдаған соң, құлаққа жақсы сіңірген соң, мен түп нұсқасын қолдаймын. Түп нұсқасы өзіме жақын. Жалпы не айтқыңыз келіп тұрған түсіндім мен, иә. Әсет шындық шымбайға батады дегендей, ал шырылдатып тұрған. Негізі мен бірінші ән туралы айта кетейін, екі жақтың, иә. Жоқ, екінші ән туралы айтып. Екінші ән туралы. Дәл осы жердегі Бидаштың ән туралы. Мен білмеймін, мынау ән шыны керек. Мүмкін мен бір нәрсені жіберіп алған шығармын осы жерде. Мен мына әнді бірінші рет тыңдап тұрмын, бірақ дегенмен де бұл да батылдық деп санаймын, басқа стильде. Балжанның өзінің стилі бар, сол себепті өзінің стилінде жақсы шығарды деп ойлаймын. Фариза. Саламатсыздар ма? Бұл енді Бидаштың қолдаушылары, иә? Әсет? Иә. Фариза. Қолдаушы болып келген күннің өзінде де тек қана шындықты айтуға уәде береміз. Шынымен де Қуанхан досым, бірақ қазір қарсыласым сенімен. Сатқын, таза. Келісемін. Шақырмаңыздаршы бұл оларының келесі. Келісемін, шынымен де мен бір концерт көріп отырған сияқтымын. Балжан. Енді сенің дауысыңа сөз жоқ. Бірақ тек қана осы әнге келетін болсақ, онда менің айтарым, бұл әннің артында үлкен жұмыс тұр. Балжан бірінші әнді де, мысалы, минусовкамен бастаған жоқ, ол бірден инструментпен бірге тек қана бастадың. Екіншісінде де сен сондай бір профессионалды тұрғыда, сен өзіңнің көз қарасың маған ұнайды. Сондықтан да сол жағынан мен сені өте қатты қолдаймын және ол дұрыс деп есептеймін. Тек қана минусовка емес, осылай жалпы фантазияңды қосып, өрбітіп, өзің толықтырып, соны дұрыс жеткізе білдің деген ойдамын. Қазір алқасы, Тоқтар аға, сіз алып қосарыңыз бар сияқты? Алып қосарым бар. Жаңағы бірінші әні өте жақсы орындаған мынау Жан Сыры, иә, бұл әннің аты. Бұл әнді мен естіп жүрмін. Бұл негізінде әні өте әдемі ән, керемет ән. Енді мен сол толық тыңдағаннан айтып отырмын. Ал енді мына Бидаштан естігенде мен әннің түп нұсқасын жоғалып кетті, мүлдем жоғалып кетті. Бұл өзінің айтуын манерасына салтты, өзіндік бір керемет еректеу көрсетті. Енді әрине бұл профессионалды деңгейдегі бір керемет дүние, бірақ дей тұрған мен әннің негізгі формасын жоғалтпау керек, негізгі әннің мәтінін жоғалтпау керек, әуенін жоғалтпау керек деп ойлаймын. Бидаш, әншілігінде шек жоқ. Тек мына әнді жоғалтып алдың енді. Қалай өзі айтсам екен, қыздар келісесіңдер ме? Өңдеуі бөлек болды ма? Мән мағынасы түсініксіз болды ма? Өңдеудің жоқ, енді жалпы әнші айтады ғой, әнді мен былай айтсам, былай айтсам деп енді ақылдасқан шығарсыз. Бірақ енді бұл әнді мен тыңдап жүрмін, керемет ән. Жаңа Мейрамбек екеуміз ақылдасып жатырмыз. Мейрамбек деді, бұл ескі ән сияқты еді ғой деп сөйтсем, ол Қайрат Байкеновтың әні екен ғой. Бұл әдемі ән, сондай әдемі ән. Бірақ
сен өзіңнің қазіргі бір өзіңнің айтқың келген ойыңмен айттың ба, әннің мүлдем әуені жоғалып кетті. Мен арасында ғана еміс-еміс бір нелерді көріп қалып отырдым да әуендерді. Сондықтан үшінші кезеңде сенен үлкен, үлкен деңгейде бір керемет жақсы отырмын. Тоқтар мырза, әлі құлағымның құрышаған баяғыда дауыс сондай әппәдемі, мөп-мөлдір дауыста, соны тыңдап ләззат алып отырып, алтынам рахмет, ренжіп қалма, е? Оған. Ән кішкене сен. Жақсы. Тоқтар мырзаның ойын толықтырып кетесіз ба, Арман мырза? Не жетіспеді? Дидашқа айналайын. Өнер қандай кәсіби деңгейде болмасын, қандай күрделі болмасын, ол өзінің бұқаралық тартымдылығын жоғалтпауға тиіс деген сөз айтқым келеді. Сен мына жерде негізінде енді Жанкабайдың кәсіби шеберлігінде ешкімнің шүбәсі жоқ, сенің дауысыңда, сенің өнеріңде ешкімнің ешқандай күмәні жоқ. Бірақ егер біз кәсіби музыканттарға солардың консервативный кішігірім ғана сейшынына арнай дайындағанда, бұл ән осы күйінде әдемі болар еді. Бірақ біз масс медиаға дайындап отырмыз ғой бұны, шоуға. Сондықтан бұны кішкене популярныйлау қылу керек еді, жеңілдету керек еді. Мен ойыңды түсіндім, керемет, деңгей мықты. Сен өте үлкен және күрделі жұмыс жасағансың. Оның біз бағалап отырмыз. Бағалап отырмыз. Бірақ келесіде есіңде болсын. Бүгін халық көріп отыр бұл шоуды. Жақсы күн. Барлығына бірдей ұнайтындай болу керек. Рахмет. Гүлнұр ханым, сіз келіспейтін сияқтысыз ғой, Арман ағаның сөзімен. Жоқ, бұл жерде айтылып отырған пікірдің бәрі дұрыс, келсем. Бұл ән халықтың құлағына сіңіп қалған әндердің бірі. Сондықтан да ол әннің орындаушысы бар, халыққа жеткізушісі болған бұл әннің. Сондықтан да ол әнді орындаған кезде кішкене жауапкершілікпен қараған дұрыс деп ойлаймын. Себебі бұл әнді әуені құлаққа сіңген әндерді ешқашанда әуенін бұзуға болмайды деп айтқым келеді. Себебі бұрынғы орындаушылардан келесі орындаушы екінші рет қайталап әнді айтқан кезде сол әншілерден біз сөз естімеуіміз керек, және ол адам ренжімеу керек, композитор ренжімеу керек, өлеңін жазған адам ренжімеу керек. Мен сіңілім ретінде саған айтуға құқығым бар деп ойлаймын. Мына әнді бұзып айтқаның маған ұнаған жоқ. Қанша сенің стилің, стильді әнші, өзіңнің бағытың бар, тембрің бар, оған ешқандай әңгіме айтқым келмейді. Одан да жаңағы бірінші қобалжып айтқан әнің тамаша шықты. Рахмет, Нұргүл ханым. Мен кішкене айтайыншы мына жерде. Мен бәрін ұғып отырмын. Иә, әуенді бұзуға болмайды, өйтуге болмайды, бүйтуге болмайды. Мысалы, Стив Уандердің өлеңдерін бәрілер бірдей айтпайды ғой қазіргі күнге дейін, иә? Они меняют всю мелодику, все меняют. Для чего? Для того, чтобы народ дальше слышал, знал и пел. И мне единственное кажется, бидаш, сен бұл өлеңді бар ғой, өз-өзіңе вообще настолько ты ее отяжелила, да, что ты сама даже не въехала чуть-чуть. Ты сама знаешь все свои лажи, да, которые ты сейчас спела. Ты просто сама еще, әлі сенің деніңе сіңбеген ба, теріңе сіңбеген ба сияқты, как будто вот так прослышалась мне ноты. Ну, он гунбрун. Он гунде можно, знаешь, много чего сделать, какие импровизации наработать. Ты сделала эту импровизацию, но ты ее не добила. А по поводу того, что надо... Надо, не все время, это надо менять, композитор обижается, не обижается, өкпілесін, өкпілемесін, оның алдында келіп, пожалуйста, мына ноталарды кішкене, не тейші, өзгертейші, мына жерге мелизматика қосайыншы деген, мен сондайға кішкене, я вот поддерживаю такое, потому что я думаю, что каждый раз одно и то же петь, это каждый раз все время будем в одном и том же. Песни должны меняться. Заманына қарай, заңы, әр, ән, жеке көзқарасы бойынша, талғам бойынша орындаушы өзгеріп отыру керек деп отыр. Өзінің дауысымен, өзінің тембрімен әуенді бұзбай орындаса да керемет шығатын еді ғой. Енді жаңадан көрсетейін деп өзі ойлады ғой, енді жаңадан көрсетейін деді и көрсетілмей қалды. Болды. Иә, шарт бойынша әнді өзгертуге болады, өңдеу. Жаңа Нұрсұлтан Ерке көп жазды. Көп жазып отыр, шимайлап отыр. Ойын ұмытып қаламау деп ойлағанда шығар. Сол ауқымды ойын бізге жеткізсе Ерке. Оқып бересіз ба не жазғаныңызды? Жоқ, өлең шығарып отыр едім ғой. Сондайым бар, анда-санда. Жақсы. Шынымен де, мен Нұргүл ханыма қосыламын. Маған ұнады. Кәдімгідей қазіргі толқынмен әдемі жеткізді, өзінің стилінде. Ешқандай да бұл жерден бір минус көрген жоқ, әнді бір бұзға қатты бұзып, бір яумаса басқа жаққа бір кетіп қалған. Мен тек керісінше Балжанның өзіне сын айттым, беліп тұр. Балжан, не болды саған?
қаншама топта ән айттың, оның алдында қаншама сен тәжірибең бар. Неге сен осы жұлдыз жекпе-жектің сахнасына шығып, неге сен ашыла алмай тұрсың, неге жарқырап бір айтпай тұрсың әнді, даусың қысып тұрсың ба, қобалжып тұрсың ба, мен түсінбей тұрмын, не саған кедергі болып тұрғанын. Сен өзіңнің жеке әнші болып шықтың ғой сол топтан. Енді осы қазір жұлдызды жекпе-жектің сахнасы сенің өзіңнің жеке шеберлігіңді көрсететін жер. Неге сен, я, шанс шынымен де, неге сен бұлай бір түрлі бір... Қазір айтқан... Кішкене дайындығымды аз болып қалды, біріншіден, екіншіден. Сонда бір түсіңсіз күйзелісте жүрімде айтсам болады. Енді алда өмір ғой, енді жалғасса, өмір алда тағы бір байқаулар болып жатса, жақсы қырымнан көрсетейін. Сен яғым күдеріңді өзім жатсы. Байқауда сен үшін біткен жоқ. Негізі мау. Әлі жарыс біткен жоқ қой, неге... Сіздер бірден сағын сындырмаңыздар, нау болмайды. Мен сағын сындырып атқан жоқпын, керісінше айтып жатырмын. Неге бұл жерде? Сағын атқан жоқпын. Әлі көреміз, әлі келесі әлемде Гүлсім қалай болатын. Сондықтан жүрдік үш кезеңді де естеріңізге түсіріп, содан кейін барып айтсаңыздар болады. Енді Гүлсім тыңдайық, біз тұрып алып кезекте. Шынымен де Балжан. Ақыл айтатын жағында да емеспіз, мықты әнші өйткені. Бұл бізге ақыл айтатын әнші ғой негізі. Бәрі түсінікті олай болса, Бидаш үшінші айналымнан сенен бомба күтеміз. Иә, бұл жерде біраз әңгіме айтылуы керек негізі, бірақ біз Балжанды, Бидашты демалсыншы, үшінші кезеңге дайындалсыншы. Иә, өткен жолда мысалы Рензо бірінші айналымда оқ бойы озып тұрды, ал соңында әлем бэнд алып кетті мысалы үшінші кезең. Сол сияқты жағдай өте қайталануы мүмкін. Қошеметтеріңізден Бидаш шығарса. Иә, рахмет. Тамаша өнер көрсеттің. Бұл өнер сайысы, сондықтан иә, соңында не болатынын ешкім де білмейді, қадірменді көрермендер. Сондықтан хабар арнасымен бірге болыңыздар. Жақсы, қошеметтеріміз армен қарай жалғастырамыз. Сонымен кезек енді Гүлсім Мырзабековада. Гүлсім Бидаштың репертуарындағы бақытты күй әнін орындап береді. Қабыл алыңыздар. Мен сұраған болатын Балжаннан, себебі Кеши тобының әндері өте тамаша. Енді қоржындарында ән қоржындары өте бай топ. Мен де тіпті өзім сүйіп тыңдайтын бір-екі әндерім бар ол топтың. Бірақ өкінішке орай ол топтың әндерін орындауға болмайды деп естедім. Негізі көп зат өзгертіп жасауға болатын еді. Біріншіден мен бұл жоба Астанада болса, маған оңай болатын еді. Себебі топ та, мен араласатын көп музыканттар да барлығы Астана қаласынан. Екіншіден уақыттың тығыздығы болды. Біз ұзаққа дейін не айтарымызды көп ойланып, таңдап қалдық, сондықтан уақыт тығыз болды екіншіден. Сонда мала дейді бәрі де бау, күмәндан ма, күмәндан ма, жуан қол.
Күлшім Мұрзабекова, «Бақытты күй». Сонымен қолдаушыларға кезек береміз. Бидаштың әнін қалай орындады? Бидаштың қолдаушылары айтсын. Бірінші. Қолдаушылары. Фариза. Сөз жоқ, керемет. Шынмен де драйв дейді ғой, динамиканы бере алатындығы енді барлығына көрініп тұр. Өйткені профессионалды әнші, біз барлығымыз білеміз. Сондықтан да қошемет, шынмен де өте, өте керемет. Себе ғаным, сіз не айтасыз? Бір өзім ған айтып кетсен, енді білмеймін, енді осыған дейін қандай болған, өйткені шыны керек көрмеппін. Бірақ енді үш номер дайындағаннан кейін, үш түрлі костюм көргісі келеді адамдарын. Ол жеке менің ғана ойым, білмеймін енді ол жағынан. Ол тек қана енді кішкене қыздардың көз қарасы бойынша, сол жағынан ғана, алдаушы жағынан ешқандай да мен ол жағынан ештеңе айта алмаймын, тіпті керемет. Жақсы. Жоқ, қолдаушылар дұрыс, қолдау керек өз әншілерін. Және кем тұстарын айту керек. Неге тиіссем болады деген. Киімі болмады ғой баған айтпақшы. Иә деген. Шыға салып айттым, өте өнеріне ғашықпын бұл кісін бұрыннан бері. Өнеріңізді бағалайым, басымды ием. Бірақ шыққан кезде айттым, айтпады ма маған, мен білсем киім алып келер едім деп, себебі менде дүкендерім көп. Бәрі күшті, тек киім мен бишілер ғана ұнаған жоқ, қалған бәрі. Бишілер неге ұнаған жоқ? Керемет. Неге ұнаған жоқ бишілер? Маған ұнады мысалы бишілер. Бишілердің би ерсіз көрінеді кішкене. Қалай қызға әдемі андай не жоқта, әдемі жарасып тұрған жоқ, киімдері дайындық жоқ деген көрінді. Олар бақытты күйде жүр ғой, Сиви ханым. Қимылы, іс қимылы өздеріне жараспайды, сосын киімдері сахналық киім емес, сосын мына кісін әрине киімде емес әңгіме, жалпы айтып жатқан ғой, әзірі қалып. Маған қыздар ұнады. Жалпы иә. Маған да ұнады деп тұрмын ғой сол. Сол. Киім туралы айта алмаймын мен оны. Встречаем по одежке, провожаем по деген сөз бар. Бишілер тапқанына Астанадан келді. Олар да бірге ұшып келді ма? Осы жақтан тауып алды. Осы жақтан бишілер тауып уақытыңыз соған бөлгеніңізге шапалақ. Ай, рахмет. Енді кезек Қуан хан, Айгерім. Енді Айгерім, сіз жеке кәсіпкер екенсіз. Сізді бекерден бекер қатарына қосып отырған жоқ қолдаушылар. Кәсіпкер деген сөзі бар, иә? Рахмет, үлкен рахмет. Киім алып қоймайсыздар ма? Мен түсінбегенім бұл сонда қалай ойлайсыз? Әнін байқау ма әлде мода ма деген менде сұрақ туындап отыр, тоқтаңыз. Жан жағынан қарайды ғой енді. Тыңдадым енді, сіз мені тыңдасаңыз деймін да. Жалпы бұл жұлдызды жекпе-жек деген соң мен ойлаймын бұл жерде ең бірінші дауысқа, талантқа мән беру керек деп ойлаймын. Жалпы қаншама өнер адамдарын байқап жүрміз. Әп-әдемі жалтырап киініп алады да, бірақ шын мәнінде мынау дауысқа келген кезде, техника келген кезде өте кішкене ақсаңдап тұрады. Әрине ол талант та емес. Жалпы бізсің, талант деп сен молодец. Сиви ханым, сабыр қазір. Жоқ, бұл жерде ешкімді ұрыспайық. Әрине маған тиісіп жатырғанды біліп тұрмын ғой, дірілдеп тұрып. Жақсы, Сиви, енді сіз өз ойыңызды айтыңыз. Қазір енді айтыңыз. Сонша эмоцияға беріліп кеттім. Жалпы мен ешкімге тиіспеймін. Мен ешкімді дүниемен, киіммен бөліп жатқан жоқпын. Жалпы бірінші эмоциямды айттым. Шыққан кезде киім қайда? Енді біз шоу күтіп жатырмыз ғой. Шоу күткеннен кейін әрине әртүрлі таңғалдыру керек. Жалпы дауыспен емес, талантпен емес. Шын ерек керемет номер болды. Тек кішкене маған ұнамаған, иә, мүмкін мен үшін де бишілер жарайды. Ол саған бишілер ұнамады ма? Иә, кішкене минус болды. Несі ұнамады? Қуантқан айтшы, несі? Қуантқан сен өйтіп айтпасайшы оны, ұят қой. Жоқ, жоқ, жоқ. Ол бір түрлі ойлап қалмасын басқа. Жоқ, жоқ, жоқ. Бишілер күмәндана бастадым саған, Қуантқан. Қуантқан, шынайы ойыңды айт. Жоқ, бишілер кішкене жай дайындала салған сияқты болды. Маған просто көріп жүрмін ғой неше түрлі бишілерді. Сол жағынан ала жалпы ән айтуға, жалпы бұл өнерге шынымды айтсам басымды иемін Гүлсімнің алдында. Мен оны жоғары көремін. Рахмет, рахмет. Бауыржан. Бауыржан, өзің вокалдық жағдайға бағыңыз. Екеуін де бөліп жармаймын, өте мықты әншілер, әлемдік деңгейдегі әншілер менің өзімнің ойыммен. Өте тамаша болды, негізі әншілерге бэк көмектеседі де, по идее. Бірақ саған кішкене кедергі болған сияқты болды бэктер, керісінше. Өте мықты, өсе беріңіздер, өрле беріңіздер, біздер қуанамыз. Нұргүл Нұғманова. Мен бірінші айналымдағы өлеңді айтып кетейінші, иә. Гульсым, я знаю твой потенциал, какой крутой. Ты вышла такая, американ, стайл, все было. Но ты молодец, у тебя есть, наверное, кішкене вот, ну, почему ты сейчас, наверное, опережаешь, в моих глазах, это менің ойым шағына. Только, наверное, от того, что у тебя есть опыт, и у тебя каждый день работа, и Балжан, бидашқа қарағанда, она давно уже не работала на сцене, не стояла. Вот, может быть, в этом еще есть
твоя победа, ну, в первых вещах, там, да, во второй вещи. Но ты знаешь все свои шорохи. Да, где-то не дотянула, это я все знаю, все слышала, я думаю, тоже здесь просто никто не сказал, наверное. Екінші бөлімде, айтқан әнің, сен меняла аранжировку, что-то делала? Или Бидаш өлен ала салдың да? Не меняла, да? Мен ештен өзгерткен жоқ. Өзгерткен жоқ, да? В ее стиле, так и ее стиле. А Байки, это Бидаштың... Иә, дайын күйінде мен оған өзімнің минусымды бердім, ол маған өзімді берді, иә. Жоқ, бұл саған өлең вообще как я не знаю, очень легко тебе она далась. Ты качнула прям по-тойски, по-форматски. Жақсы, әрі қарай жалғастырайық, жеңіс рахмет. По-форматски, по-тойски. По-форматски драйв все было, но бір дыбыста бір еркелік жетіспеді, сүй деген сияқты, сүй дедің да. Сүй өмірді, сүй дедің, да? Сүй дедің, да? Бидаштың сүй дегенін есте алмадым мен. А Бекке нәзіктік, бір сезім, бір нәзіктікті есте алмадым. А Бекті естіп тұрдым. Бидаштың әдемі сыңғырлаған. Бір сыңғыр есте алмадым. Сүй дегенді қалай айтасыз? Сүй деп айтыңызшы. Жоқ, мен. Сүй. Сүй деп айту керек. Рахмет. Жалпы жақсы. Расында да әдемі. Енді шеберлігің көрініп тұр. Кәсіби деңгейіңнің күнделікті жұмысыңның певицас багажом көрініп тұр ғой енді. Рахмет. Жақсы. Мейрамбек аға, мен қосылам мен осы жерде көп әңгімелер айтылып отыр. Сіздер қолдаушылар ішінде де мықты екен бүгін екі қыздың да. Оо. Қатты қолдап келіпсіздер. Сондықтан екі қыздың мықты екенін көрсетті. Мен үшін бір қазақта екі аяулы қыз мықты әншілер бар десе, осы екі қыз бар. Рахмет сіздерге. Жақсы, онда үшінші айналымға кіріспес бұрын Гүлсімді сахнадан шығарып салайық. Әзірге үшінші кезеңге дайындала берсеңіз болады. Рахмет. Құрметті ханымдар мен мырзалар, екінші айналым артта қалды. Алда үшінші айналым, ол жерде біздің орындаушыларымыз халықтың жүрегінен орын алған әнді орындауы керек. Дайындаламыз дегенше әншілер кезекті жұлдызды жекпе-жектің кезекті бір қонағына береміз. Қарсы алыңыздар.
Қадірменді телекөрермендер, хабар арнасындағы биылғы жылғы ең ауқымды жоба жұлдызды жекпе-жектер қарай жалғастырамыз. Сайыс алаңы қызып келеді. Жанкүйерлер келісетін шығарсыздар, е? Жеңіске деген соңғы қадам. Үшінші айналым. Бұл жерде халықтың жүрегінен орын алған әнді орындау керекеншілер. Бұл жерде талғам да бар, вокал да бар. Және көрерменнің көз айымен айнала білу керек орындаушыларымыз. Дәл осы сәтте. Бірінші болып бізге бастайтын Нұрсұлтан кім? Ол Бидаш. Орындайтын әні «Қанекей, тілім сөйлеші». Тыңдаймыз, достар. Қанекей, тілім сөйлеші. Тамаша орында болды, Бидаш. Жарайсың, керемет. Енді біз қорытындыны күтеміз. Үшінші айналымның сондықтан сахнаның сыртына өтуіңді сұраймыз. Қолдап қойықшы, жанкүйерлер, қайдасыңдар? Фан-клуб, Бидаш, қайда? Бәріңіз қолдайық. Бидаш, бәрі керемет. Бәрі жақсы. Тамаша. Кел ортаға, Нұрсұлтан. Олай болса, біз үшінші айналымды қорытындылайтын, нүктесін қоятын. Біздің қолдаушылар өздері де айтып кетті ғой. Бүгін енді сүрліміз, жұлдызды жекпе-жек әдеттегідей мәдени астанамыз, Алматы қаласында өтеттейміз, сонау Алматыға қонақ болса да өзінің өнерпаздардың арасына, аға әпкелерінің, сіңілерінің ортасына келіп отырған Гүлсім Мырзабекованы шақырамыз. Әннің атауы «Ақ Бақай».
қарсы алыңыздар. Бәрекелді, мінекей, үшінші айналымда өз мәресі жетті. Олай болса, Гүлсіммен бүгін жұлдызды жекпе-жектің сахнасынан шығып, шайқас демей қойыншы. Тамаша сіздерге көңіл күй сыйлап, өздеріңіз айтпақшы концерт ұсынған Бидашты шақырамыз. Қарсы алыңыздар, Гүлсім және Бидаш жұлдызды жекпе-жектің сахнасында. Тамаша. Келіңіздер ортаға. Сонымен біз әдеттегідей үшінші кезең аяқталғаннан кейін кезекті қазылар алқасына береміз. Дауыс бермес бұрын үшінші айналымда орындаушылық шеберліктеріне бағасын беріңіздер. Сонымен Нұргүл ханым, тыңдадыңыз, көрдіңіз, естідіңіз. Иә, тыңдадым, көрдім. Білмеймін, біз Бидашқа бірінші айналымнан бастап басып жібердік па, сөйтіп көтер алмай қалдың. Қалекей тілім сөйлеші деп кетпейсің, где твоя подача, я не знаю. Даже, ну, кішкене напор жоқ па, болған жоқ па, сондай бірдеме. Ал енді кімге, Гүлсімге келсек, Гүлсіммен тоқтар ағамыз өз айтады ғой деймін. Мне понравилось, конечно, как, что ты на фирменный лад перекинула все это. Но мне, я поняла, что мне в тебе не хватает. Ты когда поешь на верхах, ты поешь в себя. Да? Вот звук ты в себя. Мне не хватает, когда ты вперед звук выдаешь. То есть ты поняла, о чем я говорю? Там, первые ноты там как там? Вот прям в себя ты поешь. А мне хочется от себя, чтобы ты звук давала. И брынчик куплет, надо было с субтоном начать. Это так красиво было бы.
и чуть-чуть в темп, но не въехала, не сразу въехала вот в первом куплете. Ты сама все это знаешь. Болдай, болдай, басқа ештеңке айтпаймын. Жақсы, ары қарай жалғастырамыз. Тоқтар, Мырза, алып қосарыңыз бар ма? Әрине бар. Мына бүгінгі екі қыздың өнеріне шексіз риза болып отырмыз. Шынменде мен бір бұл керемет жаңалық екеніне көзім жетіп отыр. Жаңа Мейрамбек досымның бір әдемі сөзі бар. Қазақ өнерінде бір екі қазақ эстрадасында екі бір аяулы қыз бар дейтін болса, ол осы екі қызды көрсете аламыз деген сөзіне түбегейлі қосыламын. Себебі мен осындай бір өздерінің көріктеріне, ақылдарына, өнерлері сай осындай қазақтың керемет қыздарының өсіп келе жатқанын көріп, сендердің өмірлерінің көктемі бітпесе екен, осылай жадырап жүре берсе екен деп Алладан сұрап отырмын. Ал енді өнерлеріңе келетін болсақ, біріңнен бірің асып тұрсыңдар. Жаңа тағы да айтам, басында осындай қиындықтар бізде болған, қайсына баға берерімізді білмей дел сал болғанбыз. Сол күйде тағы кешіп отырмыз. Мына екі қоржынның екі жағына не саламыз? Қонақ қалай риза болып қайтады деген уайым мен қайғының ортасына шомылып отырған жайымыз бар. Сондықтан айналып кетейін. Бірінші бидашқа тоқтайтын болсақ, бидаштан әрине жаңағы мен Нұргүлдің сөзіне әбден қосылам. Өжеттік болмады, бірақ ол сенің ана өзіңнің нәзіктігіңе, сұлулығыңа, табиғатыңа сай дүние. Сондықтан одан артық ештеңе керек жоқ сияқты. Әдемі айттың, күшті орындадың, бұны жұлқынып та орындауға болады, мұңайып та орындауға болады, күліп те тұрып орындауға болады. Бір әдемі сондай керемет дүние жасадың. Ал енді мынау Гүлсім қарындасыма келетін болсам, Гүлсім шынменде Ақбақайды әкесін танып тұрып орындады. Бір жетер жеріне жеткізіп, бағана менің жеңіс әпкемнің бір айтты ғой, Хьюстоннан қай жерге, расында сенің ішерің кем емес, сондай иірімге толы, өзіңнің ар жағында да дүниелеріңнің бар екенін көрсеттің. Шын мәнінде ертең сендерді біз бүкіл әлемдік деңгейдегі сахнаға алып шығатын болсақ, ұялмай қарап тұруымызға қақымыз бар біздің. Жолдарың болсын. Екеуіңе берер бағам тек қана осы қазақ өнерінде шапқылап жүре беріңдер, аттарыңа да заттарыңа сай болса екен деп тілеймін. Рахмет. Қазылар алқасы сені тоқтарымызға барлығын айтып қойған сияқты. 96 сөз тоқтай түйінін барлығы қосарда дүние жоқ сияқты алып тастайтын да. Олай болса қолдарымыздағы ақ қалам бар, қағаз бар, жеңімпаздың есімін дәл осы жерде жазасыздар. Бұл енді Нұрсұлтан, қазылар алқасы үшін ауырлау сәт қой, таңдау жасайтын сәт. Екеуі де оза шапты дейді. Дегенмен бір өнерпазды, бір әнші аруды таңдау қажет. Екінші айналымға кім өтеді екен? Иә, көріп отырмыз. Екі өнерпазды. Былтыр осы көпте болған жоқ. Топтан өздері бөлек қанат қағып, жарқырап шыға келді. Өздерінің жеке дара. Әрі жеке шығармашылықты да дәлелдейтіндеріне біз кәміл сенімдіміз. Әлеуеті жететініне де сенеміз. Әрине. Әлеуеттері зор, бізде тілектес, біз көріп отырсыздар. Қадамдарданы батылдық жинап, жұлдызды жекпе-жекке сахнаға келіп, өздерінің бар мүмкіндіктерін көрсетіп жатыр. Сол себепті қыздарымыз бір-бірін тек қана қолдайды деп ойлаймыз. Кім жеңіске жететіні маңызды емес. Маңызды бір жарым сағат бойы хабар арнасының эфирінде көрермен сапалы ән, сапалы музыка, сапалы контент бағдарлама көре білді деп ойлаймыз. Әншілеріміз көрермен көзайымына айналды, ал қазылар алқасы өз таңдауын жасады. Ендеше бағдарламамыздың модераторы Мейрамбек Мырза қазір санап жатыр дауыстарды. Иә, бүгін қолдаушылар да маған ұнады, Нұрсұлтан. Қолдаушылар шыны керек нағыз өзінің миссиясын орындап шықты. Және бұл біздің кезінде тамаша бір сөз бар еді, ойында қарсылас болсаңыздар да, өмірде дос болыңыздар. Бұл шоу, бағдарлама, түсінікті. Бір-бірлеріңізді құшақтап қойыңыздар. Жоқ, сіздер үшеуіңіз білеміз ғой, үнемі құшақтасып жүретін. Бағдарлама соңын достықпен аяқтайықшы, қане. Құрметті қолдаушылар, Сиви ханым, бәрі дұрыс қой, бәрі ойдағыдай ғой. Айгерім ханым, бәрі жақсы қой. Әлі дұрыс жүріп тұрған жақта. Жоқ. Мынақтан сезініп тұр кәдімгі энергетикалар былай шайқалып тұрмыз. Саған келіп тоғысып жатыр ма барлығы? Мына жерден қатты келіп тұр, ар жақтан тоғысып. Жақсы, ештеңе етпес. Менің жалғыз сезім салған әнім, қажеті жоқ оған жарнаманың. Керек емес маған патшада басқа, мен тек саған арналамын. Сен маған жақын, мен жаным қандай, арай көзің аяулым таңымдай.
Беспаев, модератор, қорында. Ардақты ағайындар, бүгінгі әділқазыларға ой пікірлеріне, әріптестеріме, бүгінгі көрерменге, қолдаушыларға рахмет айтамыз. Аман болыңыздар, осы екі аяулы қарындастарымыз екеуінде өз өндері бар, өзінің жолы бар. Сондықтан екеуінде жақсы көреміз, екеуінде қадағалап, екеуінде де тілекші болып жүруін. Алладан тілеймін, қазақ елінен өнер сүйер қауымнан тілеймін. Екеуіңізге жақсы әндер, Құдай қаласа биік-биік, ән сапарлар, жалпы бақыт тілеймін. Шынды айтам, бүгін келіп, біздің көңілімізді көтеріп, жадыратып, көктем сыйлағандарыңызға біздің көңілімізге. Сондықтан не айтуға болады? Шарықтай беріңіздер, қыздар. Бүгін енді әділ қазылардың шешімімен келесі бағдарламаға кім өтті? Гүлсім қарындасымызды көргісі келеді екен. Гүлсім Мырзабекова екінші айналымға жұлдызды жекпе-жекке өтті. Қошеметтеріңіз қатысып алайықшы, қатысып алайықшы. Бидашқа да қолдауларыңызды білдіріп қойыңыздар. Құдай қаласа Бидаштан келешекте жаңа хит туындылар күтеміз. Құдай қаласа өнерің өрге жүре берсін. Гүлсім, Бидаш, бір екі ауыз сөз көрерменге, жанкүйерлерге. Бидаш, сенен бастайық. Құрметті әділ қазылар алқасы, берген жаңағындай берген ескертпелеріңізге көп-көп рахмет. Ескере жүреміз, біле жүреміз. Гүлсім, бүгінгі жеңісімен құттықтаймын. Берсе соңғысы болмасын. Келесі турларда да жеңіңді тілеймін. Сені жақсы мықты әнші ретінде өте қатты құрметтеймін. Мұнда келген қолдаушыларға, достарыма көп-көп рахмет. Алға. Гүлсім, жеңіс құтты болсын. Енді кезекті айналымдарда қолдаушы ретінде Бидашты да шақырсаң болады, екеуіңе сұмдықтан дайын болар. Бір қызық әңгіме айтайын ба сізге? Маған да айтшы, бізге де бәрімізге айтшы. Осы жобаға қатысам дегенде Балжанды шақырамын деп ойладым қолдаушы ретінде, шын айтамын. Сосын маған айтады, Балжан сен мен қарсылас дейді. Сосын еріксіз ана кісілерді шақырып десе. Сол үшін шақырған сен әйтпесіңдер, жоқ тұрсыңдар негізі. Шыны керек, біз қазір жаспыз ғой, бізге бәрі жарасады. Сын да естіген, ұрыс та естіген. Сіздер айтып жатсаңыздар, бізді жақсы болсын, өссін деп айтасыздар. Аман болыңыздар, сіздерге рахмет. Мен өте қуаныштымын осы жерде сіздердің алдарыңызда өнер көрсетіп тұрғаныма. Өйткені ол екінің біріне беріле бермейтін мүмкіндік. Өз мініңді жаңағы түзейтін бұл керемет үлкен мүмкіндік. Біз сияқты жас әншілерге үлкен рахмет сіздерге. Жақсы, біз
Жақсы, біз бидашқа сәттілік тілейміз. Ал біздің көрермендер Гүлсімнің өнерін келесі бағдарламаларда міндет түрде көреді. Келесі жексенбіге дейін қадірменді телекөрермендер, біз өздеріңізбен қоштасамыз Хабар арнасында, жұлдызды жекпе-жек бағдарламасында. Қауышқанша аман, сау болыңыздар. Хабармен жаңа есімдерден хабардар болыңыздар. Чего-то.